Чак-чак жасаймыз. Оны аламыз, оған қопсытқыш, қант, тұз қосып араластырамыз. Кейін сары май саламыз. Сүт қоямыз. 2 жұмыртқа салып, қамыр илейміз. 20 минут күтеміз. Кейін оны 2-ге бөлеміз. Жаямыз. Пішіндейміз. Дайын болған төртбұрыштарды пеште 15 минут пісіреміз. Чак-чагымыз дайын болды, енді сироп жасаймыз. Қант аламыз, су құямыз, бал салып, бәрін ерітеміз. Сиропты чак-чактың үстінде құямыз. Кейін жаңғақ және мүкшедек кептірілген саламыз. Жақсылап араластырып, тәрелкенің үстіне саламыз. Тоңазытқышта 2 сағат ұстаймыз. Чак-чагымыз дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен бірге болған Дания.